Еліміздің жемқорлыққа қарсы қызмет агенттігінің өкілдері азық-түлік бағасын ұстап тұру үшін 39 миллиард теңге жұмсаған әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациялардың жұмысын сынға алды. Себебі бюджеттен қыруар қаржы бөлінсе де баға тұрақтанбаған. Яғни көзге көрінер нақты нәтижеге қол жеткізе алмапты. Қазақстандықтарды әлеуметтік маңызы бар тауарлар құны күнде құбылып тұр деп шағымданып отыр. Айтуларынша қазір картоп, сәбіз, пияз сияқты көкөніс бағасы кем дегенде 20%-ға көтерілген. Біз қазір Алматыдағы ең ірі сауда орталықтарының біріндеміз. Мұнда жүздеген тұрғын өзіне қажетті тауарларын сатып алып жатыр. Тұрғындар әсіресе соңғы кездері азық-түлік бағасы тым қымбаттап кетті деді. Мәселен, мына секілді сәбіздер осыдан бір ай бұрын 90-120 теңге аралығында сатылса, қазір 205 теңгеге жеткен. Ал картоп бағасы міне 138 теңге деп тұр. Ал бір ай бұрын 150 теңге көлемінде келісі 150 теңгеден сатылған пияздар 2 есеге қымбаттаған, яғни 291 теңге тұрады. Құмшекер мүлде жоқ. Бәрі бар, бірақ ақшаға ценасы өсіп бара жатыр. Сүт өнімдері де, мына конфет, печенье, жеміс-жидек бәрі қымбат. То есть картошка тоже она подорожала в цене очень сильно. Тот же лук, который раньше стоил 200 теңге, может 150 теңге, сейчас уже 300 теңге почти. Күннен күнге принимат еткен товарымыздың бәрі 15-20% қымбаттап келіп жатыр. Себебін түсіндірмейді. Халыққа өте қиын, қант мәселесі вообще жоқ. Сауда желісінің өкілі орталықта әлеуметтік маңызы бар тауарлар жеткілікті әрі бағасы өзгерген жоқ деп отыр. Тек құмшекерге қатысты проблемалар туындапты. Яғни көп көлемде қант жеткізіледі, бірақ әп сәттеқ сөрелер тып-типыл болады. Мәселен, осы аптада 340 тоннадай шекер алынған. Бұрын оны шамамен бір айдай сатады екен, ал қазір айналдырған 2-3 күнге жетеді. Айтуларынша, бұл тосап қайнату маусымына байланысты болуы мүмкін. Ал әкімдіктегілер геосаяси ахуалдың күрделенуінен көптеген тауар түрі қымбаттады деді. Әрі төлтенгенің құнсыздануы да тікелей әсер етті. Әлеуметтік маңызы бар азық-түліктердің бағасы осы қымбаттауда, неге десеңіздер, ол тек қана біздің Алматы немесе елімізде емес, ол бүкіл дүниежүзінде болатқан процесс. Тұтынушылар да бағаның күрт өсуін теңгенің әлсіреп доллардың күшеюімен байланыстырдық дейді. Ал әлеуметтік кәсіпкерлік корпорациялар жұмысын сынға алған жемқорлыққа қарсы агенттік өкілдері акционерлік қоғам қызметін қайта қарау туралы ұсыным беріпті. Нұрболат Жаңабекұлы, Думан Сүлейменов, Информ бюро, Алматы. Тікелей эфирлер, оқиға орнынан сараптамалар мен журналистік зерттеулер, түрлі репортаждар. Мұның барлығы Информ бюроның YouTube-тағы парақшасында. Тек сіздер үшін қызықты ақпараттар мен ең маңызды оқиғалар. Информ бюроның YouTube-тағы парақшасына жазылыңыздар, пікір білдіріңіздер, лайк басыңыздар. Информ бюро, ақиқатын айтайық.